Жаңаөзен қаласындағы номері 22-ші Нұршуақ бөбекжайының педагогтері қазіргі қоғамның үлкен мәселелерінің бірі ысырапшылдықтың алдын алу бойынша, оны болдырмаудың жолын ойлап, баламен де, ата-анамен де түрлендіріп іс-шаралар ұйымдастыруда. Бөбекжай педагог психологы Рахима Қалдарбайқызы ата-аналар чатында WhatsApp желісі арқылы ысырапшылдық қоғам деті тақырыбында сауалнама жүргізіп, ысырапшылдықтың алдын алу үшін сұрақтарға жауап алып, қорытынды жасады. Қорытындылай келе, ата-аналардың көбі балаларына ысырапшылдық туралы, соның ішінде электр ресурстарын, суды үнемдеу туралы үйрететіні анықталды. Олар ауылдық жерде мекендегендіктен қалған тамақтарды да, соның ішінде көкөніс, жеме-жидек қабықтарын, нан қиқымын кептерлерге, тауықтарға және малына беретіні байқалды. Сонымен қатар ата-аналар арасында ысырапшылдық адамзаттың қасшауы тақырыбында бейнекөріс байқауы өткізіліп, балалармен бірге картон қораптарынан диірмен, домбыра, аквапарк, демалыс орны, пластмассы бөтелкелерден гүл, құмыра, шәйнек, самаурын, гүлсалғыш, стакан, кесе, ескі шұлықтардан қуыршақ сияқты ойыншықтар дайындап бөбекжайға тарту етті. Нан қиқыммен құсты, қошақанды, сиырды жемдеу арқылы балаларды ұқыптылыққа, нанды қастерлеуге үйрете отырып, жануарларға деген сүйіспеншілік сезімін тәрбиеледі. Тіптен кейбір ата-аналар жеміс-жидек жуған суын далаға төкпей, онымен балаларына ағаш суаруға баулады. Ата-аналармен ысырапшылдықтың алдын алу үшін қалдық материалдарды қоқысқа лақтырмай, оны пайдаға асыру жолдарын балаларына тәжірибе жүзінде көрсетіп, еңбекқорлыққа баулуды істеп артық болмас. Бөбекжайдың тәжірибелі тәрбиешісі Жұлдызай Ізбасарқызы күнделікті оқу әрекетін қолданып жүрген ескі дәптерлерді қоқысқа лақтырмай, ондағы суреттерді қиып алып, жаңа дидактикалық ойындар жасап шығарғаны да рас. Бұл ойынды да балалар аса қызығушылықпен ойнап, ойын барысында сөз қоры артып, сөйлемнен мәтін құрауға дағдыланды. Ұлттық дүниелерді атап, топтастырып, оларға деген мақтан сезімі пайда болғаны да сезілді. Топ тәрбиешілерінде әлемді елең еткізген, ғаламдағы күрделі шешуін таба алмай отырған ысырапшылдықтың алдын алу үшін тәрбиеленушілермен аса шығармашылықпен оқу тәрбие жұмыстарын аянбай жүргізуде. Айтатын болсақ, номер 15-ші ересектер тобының тәрбиешісі Камила Оразғалиқызы нанды құрметтейік, ысырап етпейік. Бірінші ортаңғы тобының тәрбиешісі Оразгүл Мақытқызы фермаға саяхатқа барамыз, дидактикалық ойындар арқылы нан қиқымын тастамай, оны жинап, құсқа, жануарларға жем ретінде беруге болатынын түсіндіріп, нанды қастерлеуге шақырды. Номері 16-ші ересек тобының тәрбиешісі Құралай Құрбанбайқызы судың да сұрауы бар тақырыбында ұйымдастырылған іс-әрекет өткізіп, суды ысырап етпеу туралы түсінік берді. Сонымен қатар бөбекжай бөбектері қалдық материалдарға екінші өмір сыйлап, өз істерінде әрі тиімді, әрі ұтымды қолдануда. Мысалы, бөбекжайдың номері 8-ші ересек тобының тәрбиешісі Гүлжайна Сағадатқызы пластмассы бөтелкелерінің қалдықтарынан балалармен бірге себет жасап, оған өз қолдарымен қалдық маталардан гүл жасап тағып, қалдық заттарды ысырап етпегеніне қуанып, оның орнымен қолданып, әдемі дүние дайындағандарына мәз болды. Бөбекжайдың педагог психологы Рахима Қалдарбайқызы бір рет пайдаланатын тәрелкелерден, қасықтардан ойыншықтар жасап, балалардың зейінін дамытатын, мидың екі жарты шарын белсендіруге қатысатын және тілінің артикуляциялық жағын реттейтін ойын жаттығулар өткізді. Бөбекжайдың тәрбиешісі Камила Оразғалиқызы балаларға ауладағы жаңадан жасақталып жатқан шағын саябақтағы судан босаған 19 литрлік пластмассы бөтелкелерден жасалған орындықтарды сабынсыз сумен жуғызып, сүрткізіп, одан қалған сумен ағаштарды суарып болып, табиғат аясында демалды. Балалар өз істеріне мақтанып, еңбекке деген ынтызарлығы артты және судың қадірін түсініп, жан-жағына таза ұстауға үйренді десек болады. Номері 9-ші ортаңғы тобының тәрбиешісі Шолпан Ерғалиқызы қоқыстарды сұрыптау іс-шарасын ұйымдастырып, балаларға ұқыптылыққа, үнемшілдікке, ысырапсыз өмір сүруге баулып, экологиялық тұрғыда өзін қоршаған ортаны таза ұстауға да дағдыландырды.
Номері 11 ересек тобының тәрбиешісі Жұлдызай Ізбасарқызы балалармен ауладағы, көшедегі пластмассадан жасалған бөтелкелерді жинап, ата-аналар балалармен бірге қаладағы қалдықтарды қабылдау пунктіне бөтелкелерін тапсырып, одан алған қаржыға Жаңаөзен ойын-сауықтыру орталығындағы балалар әлемі дүкеніне ойыншықтар сатып алып, олармен ойнап балалар мәз-мейрам қатты қуанғаны туралы да айтып өтуді жөн көрдік. Номері 22 Нұршуақ бөбекжайының ұжымы, ата-аналары, тәрбиеленушілермен бірлестікте заман кеселдерінің бірі ысырапшылдықпен күресу барысында әртүрлі іс-шаралар ұйымдастырып, нәтижесінде бөбекжай ата-ана арасында ынтымақтастық нығайды. Балалар ысырапшылдық деген жаңа сөздермен танысып, оның мағынасын жете түсінді. Экологиялық, экономикалық көзқарастары қалыптасты. Осындай іс-шараларды ұйымдастыра отырып, бөбекжай ұжымы ысырапшылдыққа жол бермеудің әртүрлі жолдарын іздеп, үлкен шығармашылықпен бастаған игі істері сәтті орындалып, өз жалғасын таппақ.